сиз қазір сол қуат қосуыңыз керек. Әуелі өзіңе, әуелі өзіңе қуат алуды меңгеру керек. Ол меңгеру үшін мына ішкіш қолын түзелу керек. Мына өрісін жетіп өсіп толу керек. Мына сасық істер тұрған бәрі шығу керек. Қазір керемет тұрсын, ертең мен қамшылай бастаған кезде мына жердің бәрі сасып кетеді. Мына біз ана аяғы соң қысым көзді ашып отырамыз. Мына сасық іш ана шыға бастайды. Тығылу жатыр ол. Бір дүниесі. Мен сізге бір айта кетейін. Мен деген қамшы алғанда бұл кісі айтады, "Не болды? Сен үстінен күйіп қалған өрік не шығады?" дейді де. Иә, ондай талайын. Ол деген неге екен? Мен деген кезінде өртке қарсы қызмет жасап, кім екенін. Өртке қарсы қызметте талай өліп қалған адам, күйіп қалған адамдар не түсірген. Сонда жалан бас жүрген ба, сынып кеткен ғана іс. Жоқ, шығам соңсыз, білмеймін, ал кеген адамды қойшы. Ондай күш қой, ол тылсым күш. Біз мысалы біреулерден өтіп бара жатып, мұсырдың алдынан өтіп бара жатып та бүйтеміз, ол нәрсе уже бізге сіңді деген сөз. Иә. Олар сіңді. Не дейді, кейбір адамдар оны елемейді. Анау жеркеншек адам дейді ғой, шошынатын. Олар тез сезінеді. Ал енді менде мынандай жағдай болды. Көрдің бе? Ол мына алтау арыз болса ауыздағы кетеді деген, мына не нәрсе, ол мына дәм сезу деген иіс сезумен қоса жүру керек. Иіс пен дәм екеуі бір, екеуінің өзінің жиілігі бар. Екі түрлі жиілік болғанмен де, ол жұп қой, иіс пен дәм екеуі қатар жүреді. Сол ол біз дәм сезуді білмейміз, енді тамақтың ашы түсін бір аңғару басталатын жер, оған көп мән бермейміз ғой. Бірақ иіс сезу арқылы біз дәм сезуді анықтауға болады. Сол менде мынандай жағдай болды. Ана көшеге шықсам, ана келе жатқан адамды білемін, ананы қараймын да, ой сасық иіс еріп келе жатыр деймін да, соған жақындап кен деп демді алып алған қашан өтіп кеткен соң, сосын аялдамада тұрсам ақ жағында тұра алмайды. Ана әйелдерден кір сабының неше түрлі ана жаңғы сонау әсіресе автобусқа мінсем алдыма шашы жайған отырып қалсам, иә тұра алмайсың, сосын бүйтіп тұмсығын тығып ана терезені шығарып сөйтіп жүресің деп, соны азап болатын. Көшеге шығу мен шықпай жүрдім, бірақ амал жоқ шығасың, көшеге шығу азап, сосын бір үйге қонаққа барып азап, ана иіс бәрін біліп отырасың, тамақ қалай жеп отыр деп еркеніп отырасың, ана үстері иісі, ана тамаққа неған кезде ана үстер көтеріледі. Сонда мен бір азап өмірде жүрдім да, өзіме қиналып кеттім соны неге деп. Бірте бірте бір күні қарасам, қасымда біреу сөйлеп отыр да, соны бүйтіп қараймын, маған мынау не болды, жынды емес па деймін. Жоқ, сөйтсем ана ішіп алған екен. Соны жақындап бүйтіп не қылсам, арақтың иісі шығып тұр да, сосын ойладым, онда мен иіс сезбейтін болғаным ба дедім өзім өзім. Мен иісім жұрттың бәрін ұмытып кеткенмін ғой, автобуста еркін отыра беретін болдым. Иіс мен үшін жоқ иіс кәдімгі. Сөйтіп барып сөйтсем, ол мына адамның өрісі бүйтіп қалыңдай береді, қалыңдай береді, ана иіспен немен болғаннан кейін сол ана өріс сенің өзіне қарама қарсы маған сіңген өрістер ғой, соның бәрі шығарамын. Аналар болмайды дедім де, енді маған сіңбеген өрістерді мен өткеннен кезінде арақ іштім ғой, ол мен жағып есіне қалдым ғой. Енді мен арақтың ісіне менде иммунитет бар. Көрдің ба? Менде қандай нәрсені алып алдым, сонда иммунитет пайда болады екен. Сосын мына жұртты қамшылаған кезде неше түрлі сасық иістермен өзім алып соны жағамын, сөйтсем мен сөйтіп өзімді қалыңдата береді екенмін. Қалың ана иіс менде бір нем сияқты, өзімше бір үйде жүрген сияқты қорған. Ал иіс сезбеймін, рахат болды да. Қандай не болатын, жұрттың бәрі иіс еркеніп отырады, мен иіс сезбеймін, иіс келмейді маған. Ал пойызға туалеттің жанында тұрып қолдым да, соның өзінде оны кейіннен барып енді данахан иманды болсын, данахан деген шәкірдім болды, соған айтсам ол да айтады, енді ой тоқа сенде деп айтады да, бір күн тұрсақ бір жігіт шортымен келе жатыр, иіс еріп келе жатыр ананы деп, үндеген жоқ. Мен мына жағында отырмын, менің қасым зу ете қалды да, ана иіс қалып қойды мына жерде, бүйтіп жатырмын да, кейін шегініп сөйтіп өтірім, оған не істеп тұр деп маған қарап тұр анау айболаттай тұрған жерде. Бір кезде соған барған кезде о кетті қалды, шымын қаққандай болды. Мен күлдім, не болды десем, оба мына иіс деген бір адам сияқты жүреді екен ғой деп, мен сізді мазақ қылып тұр едім, не істеп жатыр деп. Бұл неге бүйттім да бүйттім маған, қолым бүйтіп жаңағы не болсам, ол ана бүйтті де қалып қалдым. Сонда ана иісіне, сонда мен пойызда жүргенде, сонда ана жүріп бара жатқан жұрт тамақ ішіп отырады, ана артында еріп бара жатқан иіс қалып қояды да, бүйтіп келеді да, менен өтеді, мен деп бұғазымды тартамын, барады да тамақ үстіне барып отырып алады. Алар соны жейді, не көрдің ба? Сондықтан кез келген тамақ ұсынады, иіс деген сол. Мен қазір жұртпен бірге тамақ ұсынбаймын. Өткенде енді ай болады деген тазарды үш рет қамшымен өтеп, ай болатпен енді ал жалпы айтқанда мен иінмен тамақ ішпеймін. Өткенде ай болат келіп еді, етіне тамақ іштік қой сенімен бірге. Сосын өзім тексердім, сонда ай болатты қалған не бар ма екен деп. Еркек адам қанша дегенмін сенде не, ал енді әйел адам болса ол қауіпті. Мен жүрегім айнып артынан сол ішкен тамағымдан жұрттың құса бастадым. Өзім бөлек кәдімгі тамағым тарелкам бөлек болғанның өзінде
Sonra ispin ana tamağa ana kosulat. Sonra olsun ben, olsun da jindi bulat degen elmesi ol. Onu bırak kazır özün basın etpegenden hiç kim tüsünbey. Kazır gen o bunun bari kay, kazırt kayaktan kelgen. Sonra el bası, el bile bugün bari tüsü batkın jalan dərgilerin bari öz, yerten olsun özünün. Olsunlar özümüz özümüz kaqmağa salıp. Bırak endi biz endi jürtün bari aqıl aytuğa kumarımızdı. Ana ne getpeydi, ne getpeydi. Şimdi aytpende ona el biliktiği bari de dürs. Sebep nege? Aqıl sonkar degen Allah tağala şartı ülgü körsettin dedi o. Olsun bari kınalı. Kazır sizler de Kadir ana ana kalp kaygı açısı atkan son kınan men de özüm ойлау керек та. Kınan men de kadir. Дұрыс баталарда солай шыққан бүкіл жылаған халықтың обалына қалатын. Обалына, міне обалына қалғасын. Кадир енді саған айтқан түсінкіреп отырған шығарсың, ал көбісі осында келген түсінбейді. Неге дейді мен батам керемет қой дейді та, өзін өзі мақтап жүр. Сенің батаң дұрыс емес, дұрыс ақпарат алып жүрген жоқсың деп. Бұның себебі не? Ол ақпарат. Ақпарат мысалы 1-ші класстық балаға Sen sen 10-ci klassın aqparatını bermeysin, aqparat bär aqparatdan qorup tinedi ol. Ol ruhani quwat qoy, kuch qoy. Aqparatsız ruhani quwat, kuchsiz bilimsiz, bilim degen ol qaru. Adam ömür sürü qiyin. Men kazir buning burungi zaman menen, ne endi ne istep otur? Kazir biz bilimdi ötken zamandagi anau din bolsa arabtin bayağı ötken zamandagi durus qoy, awliyelik sögözde ol quwat bolgan şar. Biroq son alamızı kazir balağa tıqbalap atırmız. Kazir balağa onun Kosu zaman kırıp binilip geri gelip, ana yalan baş yürgenin sana ne bulat? Bağırına kurt süt aynalayın. İyisin degen buna kazı orası tara aytma. Sasık iyis degen özü buna dem menen iyis sezü yüküü qatar jürü. Öl tıran ol çastotun energetika kuat de bulan orası tarda durun. Nendi? Bir katelik neden bu otur? Biz katelik kazak kalkın bükün kasırı katelik tağda orasıdan gelip otur. Orasıdan gelip otman sebebi hanım. Biz kana ne deyip bana orası aytman kalkı deyip de sözlerden bəl solay audar bağanımız özümüzge beyim deyip. Yetken misal orıslarda bizdikinde kundılığı yok. Jan turalı, erwaq turalı, teren kundılığı yok. Mana boydun örüs turalı, kazakta tur go ne sözlerin. Olar orıs tiline aударılmaganda sol kundılıklar yok. Biz sol kundılıklardı endi neden orıstan izledik de kaz el basın özüdü modernizasiya saznaniye degen adam içindegi men qoy ol sana emes son sana qıl aударıp atır. Kulduk sana deyip atqan osını bildirip atqan ne? Bilimdi qavım. Endi osını orıs özüme Biz Kazak orısqa düzüp bilim, biz bilim düzelmeyemiz ötken bizge ana orısın nesin, nesin sinip ketken. Biz ana ұғымның бәрін сіңіріп алғанбыз бойымызға. Енді оны түзеу мүмкін емес. Оны не істейді енді? Бұны тек орыстар өздері іздейді. Орыстар ата жолын алып келсе, орыстар алып ана қазақты мынаны түсіндіру керек. Мынау амдап болса да, мынау ана өріс болады, мынау мынандай әруақ деген, мынандай қуат деген сияқты айтса, олар өздері ат қойып алады да. Соған байланысты сонда барып біз орысқа бүкіл Абай шәкәрім еңбегін аударуға мүмкіндік туады. Әйтпесе жаңа сен өзің көрдің ғой орысша аударды қиын мен оңай ғана сөйлеп отқаным өзін аудара алмай отырсың ал енді мен ана күрделі сөйледім нелермен баяғы аталарың тілменен айтқан нақты оны бірақ ешкім оны аудара алмайды қазір мына сауаттылық дегеннің өзі айтатын нәрсе біз сауатсыз сауат деген адам тектілік қой ол ұғымдылық оны алады сен сауатың ол әр адамды ешқандай ол білім сен оқы оқыма сен мына грамотсың дейді ғой сен жазбаны танысамыз ауызекі әдебиетімен әр қазақ сауатты бола берген да біз ата бабам сауатты болған бірақ білікті болмаған білікті деген білім ғой білімнен біліктілік туады мына білімді көп алғаннан мен жаңағы қарағандыдан келіп тұрмын осы ата жолына түскеніме аллаға шүкір міне 11 жылдан асып қалды сол қасиетті ағылағадан мөр алдық Сонда бізге жай ғана азғана нәрсені ұғындырып кетті, бірақ бұл жаңағы 6 ғасырлық программа дегеннен кейін ойлаймыз біз бір адам жаңа мектеп баласы сияқты 1-ші класты бітіріп, 10-ші класты бітіріп адам болып кетті деп. Жоқ, ол адам болу өлілгенше жалғасу, өлілгенше өзін өзі түзеу екен. Біз енді соны ұғынған кезіміз. Бірақ әр нәрсе қателікпен өріліп, қателікпен жаңағыдай шындыққа жанасып адамның тіршілігі солай өтеді. Енді сіз жаңа не бердіңіз сізге қойылған сырқат белгісі мына Құранмен. Мен оны осыны түсіндіре кетейін. Осында енді халыққа не ғана. Енді сіз қазіргі қанша 11 жыл болды, сол жасыңызға сай, сіз енді қанша деген ақылыңыз есіңіз тоқталған, халыққа қызмет істедің. Қазірдің өзінде мысалы жұрт сізді жаман демейді. Әйтеуір дұрыс қой. Әйтеуір шариғат түсіндіресіз, өзіңізді әйтеуір нені сақтайсыз, отбасы болсын, әйтеуір адамдық құндылықтарды. Бірақ енді сөйтіп жүріп, енді сіз айтыңыз, қазір менде бата бар деп. Мен айтып отырмын, қазір ең осы бір
Алда булай болсо, акбулардын ичиндеги бир үлгүлөрү айтууга тұрарлык, ишкандай бир бир жаңа шалбар кийип алып жүрүп алдап, я орамалдын жер жүргөн жок. Бирок бул кисти казыр бата жок. Мине бата жок. Куран эмне жалган айтып. Агылдын кезинде эң бәрин жоголтуп алган. Казыр болсо 80-90% тогзак болсо акбусун кары бар ата жолунда. Калгандарын бәрі ажыраптыр. Энди болган дәлилди каяктан болот? Biz mini kazıkızın közünüşe, no Kur'an'dan atı ucunun suratı alıp verip. Sizin de bunu bayağı okumağın ben de, kazımda sizde yani 8 göz köylengen, 3 kışmanın tengdiği bozulğan, 4-2 türülden bir tor deyip dur, bilekti kümüspen baylasın deyip dur, yani tolık bilek tazılmağın, sonmen her türlü mınav 7 yolu'a jalgan almağın deyip dur. Körüngüz var, osu degen, osu sizde kına jalpı bata degen 7'nden turadı. Onun kezinde, ağıldın kezinde biz 3-4 binin batanı alıp durduk da, bırak arasında 7'nin bir körüngen vaxtlar oldu. 7 min bata beretin jalpı, akku, əli çıkan yok. Ola endi, bolğan şar endi kezinde, ona kimdir, Mədina kimdir alında ne oldu da, bırak ola özler söz qosıp verdi de, joğaltıp aldı. Sonuqtan 7'n degen ne? 7'n, bul bizdin qazaq qalqın bükül, mana aqın jazuvçılarının, jırsılar jarında, oların ər qaysında endi, ər jinağın kezde, толық оқтың кезде соның ішінен 7-ні табуға болады. Абай атамыз 7-ні сақтауға тырысқан, Шәкәрі атамыз 7-ні сақтауға тырысқан 7 үннің. Бірақ өздерінің коды бар, өзінің белгілі бір үнменен жалғанып отырған. Ал енді бұл 7-мен біз толық қанша бір ақындық болсын, не болсын, біз 7-ді толық пайдалана алмаймыз. Біз белгілі бір өзіміздің жерлігімізбен алып отырамыз 7-ден. Оны ол 7 өрісімен, 7 атамен байланысты алынады. Енді болғандан қазіргі ата жолының бір ерекшелігі, мінекей осы сияқты кісілер біздерге керек міне 11 жыл ата жолының сынағын біледі. Әр уақыттан қалай осындай қыспақ салатынын біледі. Алла тағала мен арасындағы осы байланысты біледі. Енді бұған бірақ нәрсе бар, осы 3 рет қамшыдан өту керек, тазару керек. Мына цигунды өрісті айналдыру керек. Мына отырған міне сырқат белінде тұрған, мына 70%-нан құтылады. Сонан кейін барып не істейміз? Кәрімі сізді қанжың мына бүкіл бата нені бәрін доғарасыз, осы Құраннан енді жаттығу басталады. Яғни Құранда тұрасың да, мен Қызылорда болсын, Атырау болсын, біреу сұратам өзім танитын. Сіз соған сырқат белгісін қоясыз. Сөйте-сөйте соған, соның дәлдігі, нақтылығы, соның көбейе береді, көбейе береді. Бір уақыттар келген кезде, кез келген Иванға, мына Москваға, Петровқа біз ана сырқат белгісін қойып тексертеміз. Мен бұрын Африкаға дейін шықтым. Африкадан осы қаттар жазады, ана қыздар алды. Мен өйтіп атым жетмедім деп. Соларға мен сырқат белгін қойдым. Нақты үйінде итіне дейін киінген киімінен ұстаған сумкасына дейін қойып беретін еді. Бірақ осылардың бәрі не? Енді мұны тағы бір қауіп бар сізге. Ол қауіп не? Қазір сіз қандай жағдайда жүрсіз? Сіздердің осы көп нелер ана қасиетті алып алды да, сол қасиеттің бағасын құнын білмейді, өйткені оны жұмсайтын орын жоқ та. Қажет етпейді қалып. Құн бірақ қасиет бар. Ол құн бол жұмсайтын орын жоқ болғаннан кейін, оны хикмет көрінбегеннен кейін көбісінде күмән пайда болады да, осы рас па деп. Бұл қалай деп. Бір жағынан тастап кетейін десе, кезінде оған жалғанды бір дәм татты ғой. Сол жібермейді. Енді тастамайын десе, ол ана тұрған ана дәмді тағы іздеп жүр. Міне бұл кісілердің іздеп жүрген сол. Бұрынғы ағылдың кезінде хикмет іздеп жүрсіз қазіргінде. Сол уақыт қаяққа жоғалып кетті деп. Жоқ. Маған қазір не дейді? Жаңағы өзімнің жазғандарымды алға қарай жүгір. Жоқ, сіздің ол деген қазір өзің солай болады тұрсыз. Айналып келгенде сол сіз Құранның үніңіз деп жүрсіз. Сіз жазғандарыңыз сол үнге қайттан жалғаныңыз деп жүрсіз. Көрдіңіз ба? Енді ол енді ертең үнге жалғанасыз. Сол директіне қаласыз. Сіз енді райын білмейсіз, әреке болып халықтың алдында таныла бастайды. Сізді құрметтейтін не болады? Бірақ сол уақыттарда енді адамда мен пайда болады. Міне қазір көп жағдайда өзі мына дүниелік тұрғында қазір біздің ел бектерінің бәрінде мен ана қанша галстук ау аққуларда ол баяғыда мен пайда болған олар ана мен пайда болғанда мен пайдан соны енді олардың көбісі мендік жалған олар ана жындарға өрістен алады неге жалғанып алғанда батаны қайдан алады бат өрістен алады өрістен адамның өрісінде біздің бәріміз ақпараттық тұрғанда өріс мынау сенде бір кірпіш дүниеге тетігін таптап барғалан дейді ғой біз кірпішімізді қағбамызды өсіреміз ол бізден қашықта мұндай 3-4 метрде тұрады жанымызда тұрады сол 6 бұрышты қағба сол текшеге алладан келетін нұр да алладан келетін неде соған түседі біздің несібеміз енді біздің ішкі дүниеміздің бәрі тұрған мына жасаған неміздің бәрі мына өрісіміздегі сол неден текшеден көрініп тұрады
Ол бейнеленет енді. Текше кез келгенде бейнеленет. Ол адам болып бейнеленет, ол неше түрлі құс болып бейнеленет та, соны ақпаратты. Оның сол мына экстрасенс деген бәрі сонан ана ақпаратты алады. Ол әртүрлі ақпаратты келеді. Ол онда үн болмайды, оған енді дыбыс болып келеді. Жалпы үн деген ол, үн деген ол ерекше мына оны қаяқта мына қазір аққу сұңқарлар деген айналып келген мына композиторлар сияқты. Олар мына композитор бір үнмен сол үнді оқиды, таниды, сол үнді соған сөз жазады. Қарашы? Соған сөз жазады да ана үнге. Үнге сөз жазады, ол бейнеленген кезде ана екеуі нақты шыққан кезде бір адамға ерекше бір қуат береді да. Сондай өлеңдер бар. Ана үніменен сөз сәйкес келген кезде. Аққу сұңқарлардың өзі сондай. Ана келген үн келеді, ол сөз деп келмейді, ол үн болып келеді. Соны жүрек тану керек, жүрек оқу керек, жүректен сөз шығу керек. Сондықтан ол оң табаннан келеді үн. Мына бауыр мен жүректің арасында тамыр бар, тамыр арқылы жүрекке келеді. Сол үн келген кезде, сол өңештен, сол ана сөзді бейнелену керек. Бірақ енді сол сөз деген біздің ішіміздегі, мына көрдіңіз ба, мына сасық істер, мына кісінің өзінде мынандай дейлерді осылардың бәрі шықпайынша, аналардың бәрі сөзді бейнеленіп теріс қарайды. Ана үнді пайдаланады. Сондықтан үнді пайдаланатын болғанның ағылдың кезінде, ол үн болды, кез келген мына қарамай дәреті болса болды, айтып басына бір шүбірек байлап алса болды, бәрі бата шығарып жүрді да. Кез келгенге ол үн берілсе, 7600 аққу сұңқарға үн берілді. Бірақ солар үнді алды да терісті болған одан кейін жабылып тастады. Құпия. Өйткені тылсымның құпиясы ашыла беруге болмайды. Сонан кейін қазіргі біз өзіміздің маңдаған ақпараттарды алып жүрміз да, қалған ақпараттардың бәрі жабық. Неге? Сондықтан әркім өзінің тағдырынан терең осы анау соншама тарихтан не алатын болса, біз қазір мысалы Шыңғыс бабамыз тобықтан тарайтын осындай айтқан осылардың бәрі ақпараттар, үн бар жерде ана нақты ақпараттар келеді. Көбінесе аққу сұңқарлар хабарласады сонда. Біздер қазір не істейміз? Мәңгіріп қалдық дейді. Олар ғана бар дейді. Дұрыс қой, ол мәңгіріп қалатын себебі неге? Ана үнмен бірге Алланың хикметі келеді. Егер де қазір қазақ халқы бойынша мына 7600-ың қарайтын жоқ, бізге 100 аққу болатын болса, қазақ халқына нұр түседі. Бір. Ол сол үнмен бірге хикмет келеді. Ал бұл халықтың өзі сұңқарларға өзіне өз жеріне бір тазалықтан өту керек. Иә, аққу сұңқарлар бұл кілтісінде тұр. Өйткені қазір халық қазақ халқы болса қай қарасетке түсуіне бүкіл осы жағдайға бірінші осы аққу сұңқарлар кінәлі. Өйткені оларға аманат түскен. Сосын мына ақын жазушылар кінәлі. Оларда да үн болған, мінекей тума таланттар ғой. Үн бар, сол үнді олар теріске жалғанып алған. Жалаңбас жүреді, қалай болса солай жүреді. Сосын кәдімгі сезіммен не қыла береді. Ана үнді сөзді бейнеленген кезде үн келеді, ақын осындай қасиетпен. Бірақ оны сезімменен іштегі мына тұрған өзінің тән тазалығы қандай болса, өріс тазалығы солай бейнелейді. Сондықтан қазіргі жағдайда рухани жаңғыру деген дұрыс, енді бізге білім керек. Білім келгенде бізге осы мына орыстарды көбірек қосу керек. Біздің орыс халқының көмегі өте қажет. Өйткені біздің сөзді орысша шығарып байқайық. Иә, орысша шығару керек. Енді біз өйткені қанша біз орысша неғанбыз, біз мына Шәкәрім Абай атаның біздің қазақтың мына жанғынын біз орысшаға толық аудара алмаймыз. 50% аударсақ та соның өзі жеткілікті. Міне қазіргі бір ақ нәрсе, міне аққу сұңқарлардың қазір осы тәкаппарлық мен дегенді мына мойнына галстук байлап алу керек та. Мана мойнына галстук байлап алдың өзі рухани ғой. Мен менімді байладым деген сөз да. Иә ғой. Соны қазір енді біздің елбасымыз иә деген жоқ деп. Иә деген ол адам атадан бері иә деген ол Мұхаммед пайғамбарымыз. Иә деген сүйіспеншілік болу керек. Иә деген адамға деген махаббат болу керек. Таңбас иә ғой енді. А біз нені яны біз өз керіше бейнелеп алдық та. Біз кәдімгі бір шетімізден өзіміз тән санаймыз да. Соны біз өндіргендей, соны тапқандай, соны біз өзіміз жаратып алғандай боламыз. Яғни аққу сұңқарлар ақпаратты өзінің көлеңкесінен алып тұр ма? Көлеңкесінен алып тұр. Жұрттың көлеңкесінен. Енді ол экстрасенсорлық қасиетті ол. Көрдің ба? Қарабақсылық. Оны мендеткен болады қарабақсылық. Кез келген адам өзінен алып, оның таңғанғы өткен кеткенін айтып, кәдімгі таң қалдырып, бір шау ғой енді. Таң қалдырып сөйтесің, бірақ оған саған дұрыс жолға салуға, әр адамға жеке-жеке бұл жерде Құдайға мына масхаб сияқты немесе тарихат сияқты жабылып бармайды. Әр адам өзінің пірін табу керек, алланың досын табу керек. Райымқұл апа келіп отыр, осы сияқты Райымқұл апа Қарағандыдан келді, біреу Ақтаудан келсе, соларды жаңағы әрбір неде облыста тұрып солармен жұмыс істесе жақсарар ма? Ата жол болады. Міне бірінші қазір маған көп жақтан хабарласады да, Алла тағаланың берген бір нығметі осы ата жолына барлық аурудың тетігін біз өттік.
Yani barlığı olmağa men de biz aldığımızdan ötken mına susamы, қан тауырлы, мына өткен, мына жындықхана өткен осылардың бәрін біреуден, екеуден бізді емдеп былай емделетін көрсетті. Ол да хикмет ғой. Емделді талайлар, өтті, емделмей кеткендер де бар. Еш жерден жазылмады дегендердің өзі онкологиялық шашын тықылап алып тастаған деген солардың өзі жазылды. Көзімізше көрінді, одан өттік. Бірақ олардың бәрін бізге емдесін деген бір мақтаныш емес. Осылардың бәрі не үшін берілген? Осының бәрі қазақ халқына берген бақ, нығмет, осы үйрету үшін. Бұл жерде мына Алла Тағаланың берген нәрсесі ол мына қасиет сен текпен келген. Оны сен үйрете алмайсың. Ал енді қазіргі жағдай бөлек, міне осын теріс деп атыр, түсінбей атыр. Бұл текпен келген болса, жалпы Алла Тағаланың түскен үкімі сен мейлі сен қазақсың ба? Сен мейлі орысың ба бәрі? Сен мына Аллаға мойынсұнатының ба? Саған сол қасиет кімнің тегін болса, жалғаны мүмкіндік бар да? Бәрі тектен алынады ғой. Бірақ бұл үйретуге болатын қасиет.